Шымкентке еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі жұмыс сапарымен келді. Назгүл Сағындықова алдымен қаладағы белсенді ұзақ өмір орталығының жұмысымен танысып, жұртшылықпен кездесті. Үкіметтік емес ұйым өкілдері мен мүгедектігі бар азаматтардың ұсыныс пікірін тыңдады. Шымкенттегі белсенді ұзақ өмір орталығы елімізде теңдесі жоқ мекеме. Мұнда аға буын азаматтарының өмір сүру сапасын арттыруға, олардың белсенділігі мен зияткерлік, шығармашылық, қоғамдық қызметке тартылуына бағытталған жұмыс жүргізіледі. Үшінші мегаполиске сапармен келген саланың вице-министрі алдымен аталған орталықтың тыныс-тіршілігімен танысты. Орталықта зейнет жасындағы азаматтарға әлеуметтік қызметтер көрсетіледі. Бос және демалыс уақытын тиімді өткізу үшін арнайы мәдени жиындар ұйымдастырылады. Рухани дамуына бағытталған түрлі шығармашылық үйірмелер де жұмыс істейді. Шымкент шаһарында дәл осындай үш мекеме бар. Ал оларда бір күнде 690 зейнеткер қызмет түрін алады. Қалада зейнет жасындағы 90 мыңдай қарт бар екені ескеріліп, биыл тағы бір белсенді ұзақ өмір орталығы ашылмақ. Мекеменің жұмысымен танысқан вице-министр үкіметтік емес ұйым өкілдерімен тұрғындармен де кездесті. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің атқарған жұмыстары туралы да айтты. Әлеуметтік саладағы өзгерістер жайлы айтып, әлеуметтік кодекспен таныстырды. Кодекс аясында өте көптеген өзгерістер көзделді. Зейнетақы саласында да, жұмыспен қамту саласында да, бірақ ең көп өзгерістер осы мүгедектігі бар азаматтарға қатысты. Трансформацияның көп мәселелері сол салаға қатысты болып тұр, осы санаттағы азаматтарға қатысты. Ол жерде енді ең басты өзгеріс жан басына шаққандағы қаржыландыруға өту. Назгүл Ерікқызы мүгедектігі бар азаматтардың өмір сүру сапасын арттыру шаралары туралы, оның ішінде ерекше қажеттілігі бар адамдар үшін арнаулы әлеуметтік қызметтердің қол жетімділігін арттыру, балалы отбасыларды әлеуметтік қолдау, қазақстандықтарды зейнетақымен қамсыздандыру туралы да айтты. Атаулы әлеуметтік көмек саласында да өзгерістер болмақша. Біз осы уақытқа дейін атаулы әлеуметтік көмекті ең төменгі күнкөріс деңгейін есепке ала отырып, кедейшілік шегін есепке ала отырып төлейтінімізді, енді ол медианалық табысты есепке алып төлейміз. Оған қоса осы ақпан айында мемлекет басшымыз тапсырма берді. Атаулы әлеуметтік көмекті төлегенде тек табыс көздерін ғана емес, шығыс көздерін де есепке ала отырып төлеңіздер деп, сол механизмді, сол әдістемені қазір Еңбек министрлігі әзірлеуде. Мүгедектігі бар адамдардың өмір сүру сапасын арттыру және оларды қоғамға әлеуметтік ықпалдастыру мақсатында кешенді шаралар қабылданғанын жеткізді. Назгүл Сағындықова жұмыс сапары барысында азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Күнту Арынбек, Амантай Әуелбеков, Алмаздана Бейгұлы, жаңалықтар.